Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жоба интерфейсі. Бүгінгі сабақта білеміз. Әзірленетін жобаның интерфейсін құру талаптарын. Оқушылар, интерфейс дегеніміз компьютерде сақталған және қолданушының енгізген ақпараттармен жұмыс істеуге мүмкіндік беретін құралдар мен ережелер жиынтығы болып табылады. Компьютерлік жүйелерде интерфейстер екіге бөліп қарастырылады. Яғни біріншісі ол деректерді тасымалдау интерфейсі. Оның екі типі болады: сыртқы құралдардың интерфейсі және ішкі құралдардың интерфейсі. Және келесі типі оның пайдаланушының интерфейсі. Пайдаланушы интерфейсі бұл ұғымға үш өлшемді анимацияланған және жаңа үлгіде орындалған экрандағы сурет қана емес, пайдаланушы мен жүйенің арасындағы әрекет тәсілі де енеді. Пайдаланушы интерфейсінің өзара әрекеттесу негізіне сұхбат жатады. Ол нақты уақыт аралығында жүзеге асырылатын ақпарат алмасу. Сұхбат нақты тапсырманы біріккен шешімін табуда, ақпарат алмасуға және әрекетті жоспарлауға бағытталады. Интерфейс дизайнында программалық өнімнің эстетикалық ұнамдылығына жауап беретін екі құрамды бөлікті бөліп алуға болады. Олар декоративті және де белсенді. Белсенді, яғни бұл аталған программада интерфейс пайдалану үшін қолайлы және жылдамдығымен ерекшеленетін болып табылады. Жоба интерфейсін дайындаудың екі тәсілі. Олардың біреуі процедураға бағытталған және де объектіге бағытталған. Процедуралық бағытталған интерфейс үш типке бөлініп қарастырылады. Олардың бірінші примитивті. Яғни примитивті бұл енгізу шығару құрылғыларының көмегімен адамның компьютермен өзара әрекетін ұйымдастыратын интерфейсті атайды. Одан кейін екіншісі бұл меню. Бұл пайдаланушыға тізімнен қажетті операцияларды алуға мүмкіндік беретін интерфейс болып табылады. Үшінші графикалық пайдаланушы интерфейс. Пайдаланушымен кері байланысты жүзеге асыратын программаның қолданбалы интерактивті түрде сүйемелдеуге бағытталады. Интерфейстік жобалауда адамның психологиялық және физиологиялық ерекшеліктерін ескеру қажет. Яғни, мысалға, ақпарат оқу процесінде, яғни өңдеу процесінде ақпаратта миға түскен мәліметтерді алдыңғылармен салыстырады. Және де кадрлар ауысу барысында оның жылдамдығына да әсер етеді. Яғни, жылдамдыққа байланысты мидасы ақпарат тек 30 секунд қана сақталынады. Екінші ол фон, яғни фонның түсі. Егер де фонның түсі әртүрлі болатын болса, ол назар аударғанымен адамның жаңағы көзін шашататын болады. Сондықтан көбінесе интерфейсте біркелкі түстерді қолдануға тырысады. Сонымен қатар үшіншісі бұл дыбыс. Дыбысты интерфейсте назар аударту үшін фон ретінде немесе қосымша ақпарат көз ретінде қолданады. Пайдалану интерфейсін бағалау көрсеткіштері болып мыналар жатады. Яғни жүйені меңгеру үшін қарапайым болу қажет. Сонымен қатар жүйені пайдалануда нәтижеге жету жылдамдығы, жүйені пайдалануда субъективті қанағаттану. Өңдеудің кіріктірілген ортасы, яғни ideal. Өңдеудің кіріктірілген ортасы дегеніміз бұл программалық қолданбаны құрастыру үшін қолданылатын программалық құралдардың жүйесі болып табылады. Бұл ағылшын тілінде мұндай ортаны қысқаша ID деп атайды. ID-да синтаксистік жарығы қамтылған. Онда әртүрлі түстермен, қаріптермен, сызықтарды қолдана отырып, мәтіннің синтаксистік құрылымын ерекшеленуді қарастырады. Мәтіннің синтаксистік құрылымын ерекшелеу арқылы мәтінді оқуды жеңілдетеді және әрі визуалды қабылдауды жақсартады. Сонымен қатар ID-да интерфейсінің маңызды бір бөлігі ол ретке келтіру болып табылады. Тапсырма сұрақтарға жазбаша жауап беріңіз. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.